Ақпан айының 26-нан 27-сіне қараған түні Темірлан тас жолында жаяу жүргіншіні көлік қағып кетеді. Көлік соққысын алған азаматшаның жасы 50-де. Оқиға орнына жол-патрульдік полициясы полкының инспекторлары мен жедел жәрдем бригадасы келді. Ақхалаттылар жәбірленушінің орта дәрежелі жарақат алғанын ескеріп, оны ауруханаға әкететін болып шешті. Оқиғаға қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Жүргізушінің қандай жылдамдықта келгені және оның тежегішті басып тоқтатуға мүмкіншілігі бар жоғы анықталатын болады. Сол себептен де бірқатар сараптамалар тағайындалды. Асқаров көшесінде Opel мен Toyota автокөлігі соқтығысып қалады. Екі көлікте бір бағытқа жүріп келген. Алдында жүріп келген Opel автокөлігі солға бұрылыс жасамақ болған. Осы кезде Toyota автокөлігінің жүргізушісі озуға әрекеттенеді. Салдарынан жол-көлік оқиғасы тіркеледі. Екі жүргізушіге де медициналық көмек қажет болды. Opel автокөлігінің жүргізушісі мән-жайды түсіндіруге тырысты. Екі машина келеді, соны өткіздім. Сөмен шықтым ма қаласыға шықтым да, мәрі қатын шықтым ма. Поворотың жағылды. Өз қаласасымен. Неқті өзі бұру отқан кезде өзі сіресен қаласымен де бұрды. Арғынбеков пен Өтегенов көшелері қиылысында ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда екі жүк көлігі соқтығысып қалған. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ. Көргендер былай дейді. Мынау КамАЗ, анау қабағы артынан соққан ба? Соған мына бұрылып келе жатқанда мынау өлді ма білмеймін, ананың даты борты кеңірі ашылып кетті оның. Анау магазинкерген порт өтіп ашылған уақытта асып шықты. Мынандай таза жері отырмағанына құдай шүкір дедім мен. Болды, мен айтсам мені қыл қамақшы ғой, дұрыса жаман ғой. Политехта қай курс? Бірінші курс па? Түнгі уақытта не жүрсіздер? Түнгі уақытта 11-ден кейін жасөспірімдерге жүру болмайды деп туралы білесіздер ма? Қалада білесіздер ма? Айтылмады ма сіздерде? Жергілікті полиция қызметкерлері түнгі уақытта ойынхана аралау кезінде екі жасөспірімді кезіктіреді. Екі жігіт те кәмелет жасқа толмаған. Олар үлкендердің қарауысы жүрген үшін енді олардың ата-аналары шақырылып, хаттама толтырылатын болады.